Каспий өңірінің экологиялық ахуалы қандай? Бұл сауалға Байтақ Болашақ экологиялық альянсы қоғамдық бірлестігі өткізген дөңгелек үстелде жауап берілді. Отырыс барысына экологиялық альянстың құрметті президенті Олжас Сүлейменов, ғалым, мемлекет және қоғам қайраткері Амангелді Айталы, сонымен қатар облысымыздың ақсақалдар кеңесі мүшелері, экологиялық проблемалармен айналысатын оқытушы, ғалымдар және студенттер мен бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері қатысты. Отырыста Каспий өңірінің экологиялық проблемалары талқыланды. Экологиялық альянс мүшелерін Маңғыстау жерінен басталатын Түпқараған шығанағындағы гидробионттың жағдай алаңдатып отыр. Мамандардың айтуынша, экологиялық жағдай тым нашар, және қазірден бастап қоршаған ортаны жақсартуға арналған шаралар қабылдау міндетті. Бүгінгі күні экологиялық жағдай бұл өңірде өте қиын жағдайда. Ең соңғы орында, сондықтан бұл расымен де тек қана атыраулықтарды бұл мазаламайды, сонымен қатар Қазақстан түгел мазалайды. Енді арық айтатын болса, бұл әлемдік негізгі проблема. Өйткені Париждік келісім бар, 2016 жылы парниктік газды төмендету. А біз парниктік газды төмендеттік па? Парниктік газ бүгінгі қандай дәрежеде? Оның үстінде осы жақында Біріккен Ұлттар Ұйымының бір топ ғалымдар мынау парниктік газдың әсерінен температура 2030 жылы 1,5 градустан 3 градусқа дейін жылынады деген хабарды берді. Бұл өте ауыр хабар негізі. Табиғи ресурстарымыз нашарлап бара жатыр. Өңірдегі ауа, су, топырақтың экологиялық жағдайына мұнай компаниялар әсер етуде. Бұл мәселе төңірегінде мамандар өз пікірлерін білдіріп, елімізді жасылдандыру тақырыбы да назардан тыс қалмады. Біздің ассоциациямыз осы 18 миллион тал отырғысын Қазақстанды. Осында жоспар келесі жылда Атырау облысында күтеміз, қанша санаймыз, қанша тал жастар отырғызады. Экологиялық идеологияны жақсарту үшін экологиялық мәдениетті арттыру қажет. Бұл мәселе күн тәртібінен түспеуі тиіс. Бүгінгі дөңгелек үстелге қатысушылардың пікірі осындай. Айсұлу Мейрамғалиқызы, Артур Ботпанов, жаңалықтар қызметі.